Мәжіліс аппаратының қызметкерлеріне бүгіннен бастап смартфон пайдалануға шектеу қойылды. Қазір ғимараттарда ұялы телефонды уақытша сақтайтын арнайы жәшіктер орнатылған. Парламенттің жоғарғы палатасы сенатта да мұндай тыйым енгізілмек. Бұл өзгеріс ресми түрде, заңды түрде сәуір айының басында күшінен еді. Бұған дейін Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дюсенова мемлекетті қызмет атқаруда жаңа ережелер енетін айтқан болатын. Осылайша олар қазақстандық шенеуніктерді әлеуметтік желіден бас тартып жұмысқа кірісуіне итермелейді.